Сәлем, достар! Біздің Challenge KZ каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін бізде кезекті видео Back to School. Енші кеттік. Сонымен, достар, енді менің канцеляриямды бастайық. Мені көріп тұрғандарыңызды бұл жерде ең бірінші общий тетрадь, яғни қалын дәптерлер қараңыздар. Мен жерде бесеу. Аларым барлығы түркіз дәптерлер. Мені көріп тұрғандарыңызда мынандай ерек-ерек сызықтарымен осындай дәптер бар, ішінде 48 бет, торкіз осындай, сосын мына жерде ағылшынша ABCDEFGHIJKLMNOP осындай әріптермен копибук бар менде, бұл да торкіз 48 бет. Бізге әзірше андай көп бет керек емес деп ойлаймын. Және де тағы осындай жұлдыздармен сәнделген Be the best version of yourself, өзіңнің ең жақсы нұсқасы бол деген мағынаны білдіреді. Ал енді бізде келесісі Франция міні. Франция? Бұл бізде тағы да торкөз дәптер. Бұл жерде бірақ 96 бет бар. Бізге басқа 90 беттіктер керек емес, себебі үйде 10-сізді 4-5-еу тұр. Және де бұны берсек, Анисаға береміз қалқы. Тағы да бір дәптер. Делай нормально. Саған айтып атыр. Делай нормально. Бұл бізде арба жол дәптерлер. Ереже, тағы да басқа азаттар жазуға керек болады деген ойдамын. 36 бет. Бізде үйде тағы 5-6-ау бар. Сондықтан көп алмадық. Я бұл тұр көп алып қоғамыз. Мен өзіме жетеді, короче. Ал енді келесісі бізде мінекей торкөз дәптерлер. Өздеріңіз білесін шарсыздар, бұны біз күнде сабаққа қолданамыз. Артында осындай көбейтіл кестесі бар, және де іші торкөз. Осылай екіге бөліп қойдық, бұлардың барлығын қосқанда 50 дәптер шығады. Бізде тағы қосымша қанша дәптер бар? Кәдімгідей көп дәптер бар бізде. Көп дәптер бар? 50-60 ба тағы бар. Бірақ бізге запасыны керек. Келесі жылға да жеу үшін. Біз пастан алған кезде пачкамен аламыз. Мен сөйлеген қосасын ба, қоспасын ба өзі? Қоса. Сегодняшний оператор деп па? Ой, ұмыт кетіп бұңғы достар. Бүгінгі біздің оператор ол Аниса Мансурыз. Хай! Қалай сізмен? Окей. Let's go. Жаңа Аниса айтқанда, біз үстіп пачка алуды жақсы көреміз. Біз үйде қазір төртеуімізде сабаққа барамыз, сол үшін үшеуімен кет қалымыз өтеке. Сонда да үшеуі барады, сол үшін запастармен көп-көп алып қояды. Мені мысалға, мұның ішінде 50 бар. Новый, өткенде анағамыз. Видите, бұл бізде Домс беді? Домс компаниясы. Бұны да сіздер білесін шарсыр, себебі сапасы өте керемет, жазуға да ыңғайлы. Алуызды совет өте. Бізде үйде тағы бір пачкасы сен бәрін айтысасын. Біз кәдімде көп нәрсе алмыз. Және де бұл менің келесі зат, менің пеналым. Хаффан деген мүн жерде. Мен хаффан деген жазумен бар. Ашайне бұны да. Ася деген осы видеоны түсіру үшін ешқандай затын ашпай, бәрін упаковкада ұстап күтіп жүрген болатын. Енді ашып көрсетейік. Енді мектепке қалай қылып жинайсың заттарын пеналдың ішіне салып көрсетсең де болады. Қазынан ашып. Дадам, шақтық. О, спасибо, бачки. Мен хаффан. Хафф деген көк түспен, алфан деген қызыл түспен тұр осылай. Және де мына шеті замолы. Ал өзім нандай бежевый, ыңғайлы. Достар, егер білмесеңіздер, мен 7 сыныпқа енді көшіп жатырмын. Бірақ та, это нормально для меня. Сондықтан да 7 сыныпқа үлкен дерзкий заттар алу керек. Біраз өзімде аларымды білмей қалдым, бірақ осындай заттар алдым. Ал енді бізде міне 25 сантиметрлік линейка, достар. Сызғыш. Сызғыш бар, мынаның ішіне сияқты боламын. Мына өз қанша? Короче, 25 сантиметр сенбайды, так что мен бұны өзім ұстап жем. Міне осындай бізде текстовыделитель, яғни
Мәзінді бөлікте оқыралы, үші, мінекі, көп тұрандарымызда, фиолетовый маған, көк омарға, аранжы, анисаға, или наоборот, фиолетовый анисаға, аранжы маған. Менде аранжы бар өзімде, ана жақта. Е, короче, бәрін өзіме сатып істеймін. Мен салып көрейін ма? Енді бізде келесі зат ол ұстындай замаска. Екеу. Замаскам біреу маған. А біреу маған. Осындай замаска. Және де достар, достар, қараңыздар. Мен екен білесіздер ма, кім екен білесіздер ма? Білсеңіздер лайк қойып, комментарий жазып кетіңіздер. Бұл ма? Давайте. Егер танымасаңыздар, бұл айдолдың аты Псай. Өздеріңіз кішкентайынан бері тыңдап жүретін өлең анау. Опа, ғанасы. Соны айтқан кісі, егер білмесеңіздер, біліп жүріңіздер. Аты Псай. Кореяның ең танымал айдолы. Және ең байы, десек бұл. Иә. Бірнеше өлеңмен танымал болып кеткен. Ганнам Стайл деп тұрған ағам ойшы. Басқаларынан ерекшесін. Ганнам Стайл. Егер бұл слишком аз десеңіздер, менде тағы бір екеу бар, соны қолдана беремін. Бірақ жететін жоқ. Бұны салып жіберейік. Ал енді бізде келесі стикер. Көріп тұрғандарыңыздай бұл роза гүл. Бұл маған білмеймін не үшін керек екен, бірақ алдым. Білмеймін, үлкен сыныпқа көшкеннен кейін бұл керек деп қалған. Иә, анда-санда. Бірақ менің өзіме жалпы қатты керек болған емес. Ал маған керек болды деп па? Енді бұны салып жіберейік. Тағы ручка салайық. Иә, екі ручка салып қой. Фиолетовый и қызыл. Және де келесі бізде мен сіздерге көрсетпедім, мынаны қараңыздар. Бұл бізде циркуль. Бұны біз бастауышта и 5-6 сыныпта қатты қолданбадық, бірақ 7 сыныпта геометрия деген сабақ болады екен, сонда ерекше, күшті. Сосын математика деген болмайды дейді ғой көбісі, естіп жатырмын солай деп па. Айын сайтатын. Йомай, геометрия деп бейтасы отыратын еді. Енді сол күнде маған да келді деп па. Иә. Алгебра и геометрия болды. А, мынау сияды екен ғой. Міне не дейді, мынау 2-2 дейді. Градустарды есептейсіңдер, альбомен неше түрлі фигура сызасыңдар. Ах, геометрия. Мен осындай градусник, но да. Градусник? Ой. Ой. Транспортер. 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 Қандай градусник? Ужас, Асия. Тоқта. Сосын на жерде... Но циркуль. Цирк деген жоқсын айтырмышқа. Мінді мына шеті қара, ал мына шеті золотой цвет па. Сосын мына жерде өшіргіш бар. Я өзінікі, я? Өзінікі. Осылай несімен құтысында өзінің несімен ұстап жүрсең, бәрін бірге жинап. Мына жерде сосын осы шетіне қоятын нелер бар? Мынау карандаш ұшы. Ішіне қоятын графиттер. График? Графит. Графит. Есі не ашпай, сондай тас. Ішінде алтау ма, жетеу тұр. Жақсы қолданам деген ойтамын. Айтпақшы достар, сіздер қайсын оқисыздар, оны әрине комментарияға жазып кетіңіздер. Мен де біліп жүрейін. Және де тағы да басқа қандай заттар жетінші сыныпқа керек болады, оны да жазып кетсеңіздер болады. Сіз зат бізде обложкалар, қаптар, яғни бұның ішінде 30 ұмытпасам. 30 бар? Көрсетсін, иә? Көрсетесің бе? Осындай. Дәптерге келеді. Былай аламыз да, қаптай саламыз да, шух деп сумкаға салып мектепке кете береміз. Осындай, ішінде 30. Егер жетпесе тағы аламыз. Бізде тағы бір деп па. Иә. Одан кейін, одан кейін. Бәрі шашып тастадым ғой, йома. Мына жерде білесіздер ма, маған ең қатты ұнағаны ол. Да-да деп па. Конечно, мен бьюти блогер емеспін, бірақ та мына жерде Инстаграм деп сөйтіп, копибук деген. Концертті көрсетші, шахсет тағы да.
Вау. Күшті. Бер жақындатсам бұл камераға. Жақын. Я. Ол өзі 48 беттік. Тор көз дәптер. Математика қолданатын шығармын. Всегда борись со своей линией. Мінекей достар. Ол да бізде тор көз дәптер 48 бет. Сосын мына жерде бағана ABCD деген тағы да әріптермен осындай көк түсті копибук. Иә, 48 беттік. Ася мына дәптерлерді 2 сағат жүріп таңдаған сияқты ғой. Ең ерекшелерін, кереметін таңдаған сияқты. Жарайсың, қызық. Бірақ бізде деген сендердің мектептерінде білмеймін, бірақ біздің мектепте дәптерлерді осындай математика болсын, алгебра, геометрияның барлығы сыртын ақпен сондай қаптап қоятын әчетелемен. И сен қандай дәптер алдың, ол бәрібір ешқандай маңызы жоқ сырты, іші бірдеу. Иә, бізге де сөйтетін шығар. Черновикқа олданам деп па болмаса. Келесі бір керемет нәрсе, бұны біз канцелярия алып жүріп, өзіміз барлығымыз ұнатып қалғанбыз, короче. Содан кейін аламыз деп шештік. Бұл біздің үйіміздің ережесі. Оқып кетейін. Өз үйімізде әр күнді күлімдеп бастаймыз. Ережеміз. Бір-бірімізді сыйлаймыз, өмірге ризамыз. Қонақты құшақ жая қарсыламыз, армандаймыз. Үлкенді құрметтейміз, баланы еркелетеміз. Жүректе иман сақтаймыз, мен сені сүйемін деп айтамыз дейді. Мейірімді боламыз, бақытты отбасымыз. Олдай? Бұны біз бір жерге іліп, әдемілеп сәндеп қоямыз деген ойдамын. Мүмкін сіздер бізде алдағы видеоларымызда көріп қаларсыздар. Сонымен достар, менің келесі затым. Ол өте бір ерекше зат, және де барлық жерге керек болады. Біреуі I will visit Paris. Тұрғандарыңызда Париждің суреті бар. И мына жерге мен Корея деп жазып қоямын. Или Америка. И және де бұны мен дене шынықтыру сабағына немесе басқа жаққа шыққан кезде де өте ыңғайлы осындай шопер деген нәрсе. Іші осындай кең бар мына жерде. Одан кейін өте ыңғайлы. Сондықтан да мен бұны алдым. Ал келесі шопер бұл бізде believe in yourself. Always believe in yourself. In the darkness moment. Yes. Yes. Believe in yourself, always believe in yourself деген әрқашан өзіңе сенімді бол деп аударылады. Және де бұл бізде Анисаға арналған шопер. Іші сол бірдей, иә, мені көріп тұрғандарыңыздай, екеуінің де размері бірдей, замогымен осындай қара түсті. Иә, екеуі де новые. Иә. Достар, мінекей көріп тұрғандарыңыздай, мен пеналымды жинап болдым. Ал жабайық енді. Міне пеналым дайын, ал енді кетіп сумкаға салып мектепке дейін. Шоперімді ұстап алайын меніңше. Кеттік. А, достар, айтпақшы, келесі видеода біз өзіміздің образдарымызды, мектепке дайындығымызды көрсетеміз. Сондықтан да каналымыздан алыстамай, лайк қою, комментарий жазып кетіңіздер. Және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Енді келесі кездескенше.